2020 жылы 29 маусымда Қазақстан Республикасы әкімшілік рәсімдік процестік кодексі қабылданып, ол 2021 жылға 1 шілдеде күшіне енді. Кодекс қоғамдық қатынастар саласындағы дауларды шешу бойынша мемлекеттік органдардың әкімшілік рәсімдерін жүзеге асыру тәртібін реттейтін бірегей заңнамалық акт. Орал қаласында аталмыш жағдайға қатысты даулы жерлердің мәселесін талқылау семинары өтті. Жер қатынастарына байланысты сұрақтар бүгінгі күннің өзекті мәселесі болып тұр. Биыл пайдаға аспай жатқан ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді қайтару жұмыстары басталған. Батыс Қазақстан облысы бойынша 250 мың гектар жерді қайтару жоспары құрылып, бүгінде 95 600 гектар мемлекет меншігіне берілген. Өздеріңізге белгілі, сот орындарында жер дауларына қатысты талап арыздар бүгінгі күні азаймай отыр. Жер қатынастары саласындағы заң бұзушылықтардың дені жеке немесе мемлекеттік меншіктегі сондай-ақ пайдалануға берілмеген жер телімін әкімдіктің шешімінсіз, жеке тұлғаның рұқсатынсыз иемдену. Ал бұл жер даулары қай аудандарды өшіп тұр? Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы жер қатынастар басқармасының басшысы не дейді? Біздерде жаңағы сот органдарының әріптестеріміз айтқандай, біздерде өзіміздің анализ жасаған болатынбыз. Соның ішінде мысалы Сырым ауданы бойынша, Шындырлы ауданы бойынша, Ақжайық аудандары бойынша осы соттарда қарау фактілері біздерде бар. Сырым, Ақжайық, Шыңғырлау аудандарының жерлері неге даулы болып тұр? Өзге аудандардың мәселелері қандай екен? Облыс орталығында осы мәселелер жан-жақты талқыланды. Басқа ауданды қайтса, оны соты сұратпай, өздері өз тарапына, мысалы басқа аудандар өздері жалпы кодекс бойынша сіздер бүкіл бәрін дәлел сотқа ұсыну міндетті. Жер мәселесі ел мәселесі. Жан тозаны шығып кәдеге жарамай жатқан жер телімін спутник арқылы анықтайтын геопорталдың жұмысына қатысты сын пікірлерде баршылық. Оған қоса жемқорлықтың да иісі шығады дейді мамандар. Қалымқас Бисенғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Граворов, ТДК 42 телеарнасы.